Бүгінгі енді бұл күні елімізге танымал сазгер, композитор, Қостанай өңірі Ұзынкөл ауданы Қаймағы бұзылмаған Обаған ауылының тумасы Құсман Наурызбаев туралы сөз қозғаймыз. Семьяда 5 баламыз, 3 қыз, 2 ұл. Мен үлкені, Құсман менен кейінгі. Шаруа семьясында туғанбыз, әке шешеміз қарапайым адамдар. Әкем енді өнерге кішкене жақын болды. Домбыра, гитара тартатын. Өзі бала кезінен өте сол бірінші сыныпта класста оқып жүргенде өнерге өте құштар болды. Әкесінің істеп берген бір кішкентай домбырасымен ойнап сол мектептегі көркем өнерпаздардың қоятын концерттерінде қатысып, сол кезден өзін көрсетіп жүрді. Ауылда қандай бір жиын той болады, қызық болады, сонда бірінші сынып класста оқып жүріп, сол тойларға қазақтың құдалығы, үйлену тойы сондайларда барып, өлең айтып келіп, екінші күні келіп, бізге сол кеше сондай жерде болдым, сондай жерде болдым деп класста әңгіме айтып отыратынды. Енді бұл өзі талант әкесінде де, анасында да болған ән айтушылық, домбыра тарту. Бұл кісінің әкесі Жүніс атамыз да жан-жақты кісі болатында, өзінің бір қағар домбыра шертетіні барды, аудитін әуені болатында, қолы шебер болатын, ұста болатын сондай. Ақын балам деп армандағы маған шығар деймін, бірақ өзін солай ұстады. Отыра қалып, өлең жазады. Ауылда біз кезекпен қой бағады. Сонда жұрттарын кезектеп қойында бағып, сол өлең айту үшін әдейі кетеді солда. Далада жүріп айтқан дауысың кең, прямо ішім ашылып кетеді деп дейтін. Обаған ауылы көптеген өнерпаздардың көзін ашқан ауыл. Сондай азаматтардың бірі Жәнібек Садуақасов деген ағамыз ауылдық мәдениет үйіне меңгеруші болып келіп, ауылдың талантты жастарын жинап, сол жерде өнерпаздардың басын қосып, Обаған таңы деген ансамбль құрылды. Соның құрамында Құсман өзі болды басқарып, жанында Қажымқан құрдасымыз бар, гитара, бас гитарада. Сосын Құсманның інісі Усман Наурызбаев, ол гитарада дейтін. Сосын ударникте Кәдіржан Қарамергенов деген құрдасымыз сол. Аудандағы бірінші конкурстардың бәрін жеңіп алып, жүлделі орынға ие болып, одан облысқа шығып, облыстық фестивальдардың бәрін жүлделі орындарын сол біз алып жүрді, сол біздің ансамбль. Солында құрып жүріп, әскерге кетті, әскерден келіп, келіншек алып, сонымен сөйтіп жүргенде Қарасуға шақырды оны. Мы вообще познакомились на свадьбе. Я была дружкой, а он дружком. Дружили недолго, мы почти даже не дружили. Он пару раз позвонил, в то время телефонов не было сотовых, приходилось бегать пару раз на почту, на переговорные. И все. Потом он прислал сватов. Я не знаю, может, по молодости, а может, по... я согласился выйти замуж, даже, как говорится, не узнав парня. Вот он где-то в августе прислал родителей, засватали. 30 сентября в 1978 году мы сыграли свадьбу. Он играл, он пел, он был компанейским, такой, душа компании, все ох, ах. Наверное, меня это где-то тоже взяло, наверное, я так думаю. Он очень любил маму. У меня мама тоже замечательный человек. Я думаю, что моему папе очень повезло, что он встретил мою маму. Нам повезло, что у нас такие родители. Я никогда не ревновала. Не знаю почему, но я не ревновала. Он был очень ревнивый был. Поэтому я старалась лишний раз не ходить на мероприятия, потому что он сказал, а это почему на тебя смотрел? А ты возле этого почему танцевала? Я говорю, я в следующий раз вообще не пойду, чтобы никто не смотрел на меня, говорю, и никто рядом не стоял. Это наш дом по улице Советская, 22, где последние годы прожил Құсман Наурызбаев. Вот эти вот верхние 2 окна, это вот 2 спальни наши.
Балкон с той стороны был, правда. Это нам выделил исполком за его творческие труды. Трехкомнатную квартиру. Мы здесь жили, как говорится, неплохо. Неплохо. Мы даже потом, у нас вот здесь вот сарай, он развалился весь. Там были у нас коровы были, я доила коров. Коровы были такие послушные, сами утром уходили в стабон, вечером приходили. Молока было много, я даже не знала иногда, куда это все делать. Да, было такое время. Раньше передвижные были киноаппараты, ну, и вот он во дворе у себя он там натягивал простыню и вечером показывал детям мультфильмы там. Все соседи вокруг, все этажки, все, вот огромный двор у нас, и все было заполнено. И мы смотрели вот этот фильм. Отец крутил про каких-то бандитов, я помню. Потом индийские фильмы, аншлаги у нас были такие. Это было весело вообще. Не, он любил своих детей, очень любил. Раньше какие-то были розыгрыши, он выиграл спортивный велосипед. Вот с таким неудобным рулем, с очень тонкими колесами, мне на нем было очень сложно ездить. Сзади на этот велосипед дочь усадил, впереди Ербола среднего, а на шее сын младшего. И вот он так ездил по району Карасовскому. Я ему говорю, ты упадешь когда-нибудь, говорю, этих детей разобьешь. Нет, он вот так вот он возил всегда. Вот один впереди, другой сзади, третий на шее висит. Ну вот это вот то, что мы ехали по району, и все на нас смотрели так, а он довольный такой. Как будто все нормально, циркачи. Вот. Он очень был строгий, добрый и строгий. Он мог с ними, с детьми и поиграться, и пошутить со всеми. Он прямо, в самом деле, с ним было очень весело. И в то же время он не давал чересчур, чтобы мы должны были знать меру. Он в меру шутил. Все должно быть в меру. Одного взгляда мы боялись его. Нам не нужно было каких-либо слов с его стороны. Достаточно было просто посмотреть на нас. Мы рассыпались, мы не знали. Мы начинали сразу думать, что мы сделали не так. Мен Құсманмен бір Қарасуда бір тойда таныстым. Содан танысқасын сұрадым, Құсман ат жөнін алғасын, сен қайда істейсің деп. Ол не болған ол кезде Қарасуда Рай Энерго деген. Сонда электрик болып істеймін деді. Ой, жұмыс қиын, әсіресе қыстыгүні суықта деп. Сосын мен оған айттым, Құсман сен бізге жұмысқа кел, мәдениет үйінде деп. Сол бір күні келді Құсман. Біз оны жұмысқа алдық, штатымызға. Онымен бірге 8 жыл бірге істедік. Это Карасовский дом культуры, в котором 10 лет творческих проработал Құсман. Правда, он сейчас, вот видите, с ремонтом. В то время такого ремонта не было. Ну вот, день и ночь он мог здесь пропадать. Он всегда отсутствовал, можно сказать. Если придет, то вечером. Мы уже в это время, может, и спали уже. Репетиция, работа всегда. Ну, человек жил этим. Если человек не занимается любимым делом, он начинает чахнуть, да. А у него батарейка, она никогда не нескончаемая, наверное, была. Постоянно находился в ДК. Мне кажется, у него несколько должностей было, потому что он за все хватался, понимаете? И вот определенно сказать, чтобы он был тем-то, нет. А вот он был какой-то всеобхватывающий, да. За все брался, за все, никогда не ленился, никогда не говорил, ой, мне некогда там, я не могу. Такие слова от него никогда не услышишь. Гусман Наурузбаев – это была наша душа, это была наша песня, это было наше все, как говорится сейчас. Құсман аға бізге үлгі болды, сол кісінің қасында жүріп, үйреніп, жігерленіп,
ана әндерін алып, олар ол кісі орындаған сияқты біз де орындаймыз деп талпынып, біз де осы өнерге келіп, қазір осы өнерде жұмыс істеп жатырмыз. У нас была вокальная группа, мы там пели, девчонки молодые все. Дом культуры работал, ну просто вот был такой живой организм, все были чем-то заняты, прям как вот жужжащий улей. И на тот момент вот мы не осознавали того, что мы каждый день бок о бок живем и работаем с таким человеком. Это талантище, это вот самородок, действительно, другого слова я не подберу. У нас была агитбригада, в которой тоже «Пой Домбра» называлась. И Гусман был там душой, заводилой. Они выезжали и по Казахстану ездили с коллективом. В дороге как-то он всегда брал баян и начинал веселить, и пел любые песни, и мы подпевали, и было весело. И двигались как-то, и дорога проходила быстро. Выезжали в поля, он играл на домбре, на баяне. И все так было весело, как-то время проходило быстро. Выезжали мы с этой агитбригадой на уборочная эстрада, посевная эстрада. В то время тоже у нас были 2 автоклуба в Доме культуры. И мы на этих машинах выезжали, было очень весело, интересно было. Вот. Сами писали сценарии, готовили. Коровки стоят, доярки собрались, и наш концерт. И опять и снова баян за плечи, гитара или домбра в руки, и пошли дальше. Домброй он владел вообще в совершенстве. И так, и так, и так, со всех сторон, как будто. И мы всегда с ним подшучивали. Ты только ногами не играешь. Да. Потом на домбре он в то время играл классическую музыку, которая сейчас вот популярна, но в те годы он уже играл. Даже было такое, что он играл полонез Огинского на домбре. Областной смотр прошли на участие, ну, это высшая оценка, 25 баллов. Мы прошли, и Гусман с нами тоже был. Вот он там просто репетировал, играл на домбре. Мы молодые еще были, Гусман тоже молодой был. Подошел мужчина такой, седовласый, в возрасте уже такой, ну, постарше нас был, даже старше Гусмана. Ну и пошутил так, говорит, а че, это ваша домбра, говорит, это вот баян, это инструмент, это. А Гусман был такой, знаете, эмоциональный человек, воспринял это как бы, ну, серьезно все. Не то, что грубостью, а своим умением, талантом доказал этому человеку, что домбра – это инструмент. Ему полонез Огинского, знаете произведение, да? В один, точь-в-точь. У этого человека, конечно, глаза такие были. Одна палка, 2 струна, он сказал, что тот парень. Он такой, говорит, одна палка, 2 струна, послал, говорит, дай баян. Баян сделал, на баяне ему как выдал. Тот такой понял, что человека обидел. Ну, голову повесил и пошел. Потому что он не смог сыграть ни на домбре так, как Гусман сыграл, ни на баяне. Мультиинструменталист еді. Ойнамайды не шоқты. Қолын алса, домбыра ма, баян ба, гитара ма, қандай инструменттер бар, алып ойнап кететінді. Әнді етіп. Дарын. Өлең де жазады, әнін де шығарады. Еще бүкіл аспаптарда ойнайды. Он играл на баяне, он играл на домбре, на гитаре. В общем, какой инструмент он не брал в руки, он звучал великолепно. Это самородок. Таких людей, вот даже по Карасусскому району, я не могу сказать, что есть еще такие вот. Я много лет проработала в культуре, больше таких людей не встречала. И причем он самоучка, он не оканчивал, насколько я помню и знаю, не оканчивал никаких учебных заведений музыкальных. Вот он сам этому учился и научился сам. Тональность подбирал так, 1, 2, 3, 4, и пошел. Послушай человека, как он поет, на баяне, чик-чик-чик, раз, и пошел. Все в такт, все в тональность, все подобрал, все вытягивает человек. Мог выступать в дуэте, мог выступать сольно, мог выступать как акын, мог выступать как в ансамбле. Или с гитарой разницы нет, или на барабане. Там. Ну, смотр такое дело, знаете, там уже какой жанр. Жанр живет он, как бы палочка-выручалочка. Даже дома я помню, как там он сделал полку самодельную. Наверху он прятал всегда, у него была флейта такая вот. Я думаю, блин, неужели человек может играть на всем абсолютно? Просто это действительно талант. Сондай ақ көңіл, сондай кішіпейіл, мәдениетті. Енді 8 қырлы бір сырлы жігіт десем
артық айтылмаған. Он был слухач. Он мог взять любой инструмент и сыграть. В то время, знаете, он сам вот сделал вот этот шанху, знаете же, вот этот, он такой сделал, играл. Дамбру он сам тоже мастерил. Много дамбры детские делал, все дарил. Менің балаларыма да, мен кішкентай кездерінен өзім қыздарым домбыраға үйреткемді, иә. Сол кезде менің қыздарымның домбыра ойнап жүргенін көріп, жаны ашып, но үлкен домбыра емес, бұларға кішірек домбыра жасап берейінші деп, бір домбыра жасап бергені бар. Я даже вот не представляю, как вот можно было, чтобы он еще звучал. Ведь для изготовления музыкальных инструментов там требуется определенный материал, да, чтобы он там по-особому звучал и так далее. Осы домбыраны істеп, мынау кейінгі өзі інілеріне тартса үйренсін деп істеп берген домбырасы ғой мынау. Әкем, мен, інім, үшеуміз қосылып, оркестр сияқты ойнайтынбыз. Я начала свою работу в феврале 1985 года в качестве директора Дома культуры сельского, Алыкпашского сельского дома культуры. Через месяцев 10, наверное, где-то в ноябре месяце, Гусман Наурызбаев вместе со своей семьей приезжал к нам в Алыкпаш выступать. И вот в том концерте я запомнила именно только Гусмана Наурызбаева. Кто еще приезжал вместе с ним, не помню. Он такой, мне показалось, что вот я увидела в то время звезду прям. Бархатный такой баритон, сильнейший голос был, профессиональный голос. Плюс еще композитор и поэт. Вот сочетание стольких качеств в одном человеке. Сондай бір ән айту мәнері прям адамға сондай тартымды болды. Тыңдағың келе берді, тыңдағың. Көрген сайын домбыра ұстатып, соның әнін тыңдағың келіп отырады. Сондай болды, аға. Ол әннің ішінде бір қуанышы да бар, бір өкініші де бар, қайғысы да бар, бір аралас бір әндер сияқты. Ол әндерді тыңдағанда көңілді кәдімгі бір ән тыңдап кейде билеп, қимылдағың келеді ғой. Ол әнді тыңдағанда бір ойға шомылғың келеді. Наверное, это вложена душа просто. Можно просто спеть песню, а можно преподнести ее так, чтобы потом весь зал или плакал, или смеялся. Ему это было доступно. Все слушали его всегда с раскрытым ртом и слушали его с таким удовольствием. У меня была такая гордость за него. Мне была гордость, что я его дочь. Да. Он как-то вдохновлял людей. Вот. Люди сразу как-то улыбались, все как-то, знаете, вот тепло шло от него сильно. Мінекей осы күні бүгінге дейін сол Ғұсман інім болса, мен бұл жерде бұлай мүмкін отырмас та едім. Сені қолдайтын, түсінетін, жаныңды түсінетін адам болғанда, адамның ұйықтап жатқан өнерлері оянуы мүмкін мысалға. Өзі өнер адам болғасын, түңгілік ұйықтамаушы кеш жататын. Түнде интернетте жүргенде де түні бойы баян тартады, гитара ойнайды, домбыра ойнайды, бірдеңелер істейді, сосын кеш жатады, таңертең тұруы қиын еді. Однажды было такое, что он приехал в деревню, ночью возле дома сидит, что-то пишет, а я к нему примостилась рядышком и сижу возле него. И так мы до 4 утра с ним просидели. Я не отходила от него, я возле него сидела, он что-то пишет. И тут это уже солнце уже начинает, уже светать начинает, да, рассвет. И он говорит, знаешь, говорит, вот, говорит, 2 варианта. Он «Туған жер» песню написал. Послушай, говорит, первый вариант. Он мне спел эту песню. Теперь, говорит, 2 вариант послушаешь. И мне говорит, какой вариант тебе нравится? Я говорю, мне вот это нравится, мне как-то более... Он говорит, давай, говорит, сделаем так, ты сейчас запомни, говорит, завтра утром мне споешь эту песню. Все, я как его магнитофон рядом стараюсь запомнить. И вот так мы легли спать, утром встаю, он встал чуть позже, встал, помылся, и мне говорит, слушай, говорит, спой мне эту песню, говорит. А я ему начинаю петь, во, молодец.
так. Потом через вечером тоже опять вспомню эту песню. И вот так вот, он сочинил эту песню «Туған жер». Вечера помню, когда он записывал себя, когда пел песни, сочинял что-то. Я любила за этим наблюдать. Я сидела всегда рядом. Он очень строгий в этом плане был. Там вообще не должно было быть ни звука абсолютно. И ты сидишь как мышка и наблюдаешь, как он за всем этим процессом, как он это сочиняет, вот он пишет, проиграл несколько аккордов, записал песню. Тыңдап тұрсың ба? Я говорю, тыңдап тұрмын. Тише қана отыр, я. Все, сидит. У него, видите, как не было же музыкального образования, и ему приходилось все это запоминать на слух. Он там пропоет, и мне говорит, запомни. Я говорю, я запомнила. Потом сижу, он говорит, повтори. И я ему раз повторяю. Он говорит, все правильно, поехали дальше. Он был человек творческий, он мог 3 часа ночи, мог 5 утра соскочить, потому что вдохновение идет, ему надо быстро-быстро писать. И поэтому, знаете, мы как-то не замечали этого. 5, значит 5, соскочил, пишет. Он и слова писал сам, он и музыку сочинял сам. Он никогда не стеснялся. Вот приезжает в деревню, берет домбру или гитару, и идет по улице и поет. Один просто мог спокойно идти петь. И все, кто во дворе ходит, все встают вот так вот и смотрят. И вот он проходит, со всеми здоровается и песню поет. Он не стеснялся, как-то вот не было так. Может, он, наверное, знал, что мало проживет. И он, наверное, хотел как бы в этой жизни много чего взять. У него все было готово, все песни, потому что он постоянно с кем-то музицировал. Он всегда пел. Он не так, чтобы там сидеть и готовиться. Действительно, у него такого не было. Но он всегда пел. Практика была постоянная. Он мог на ходу сочинить что-нибудь, остановиться и писать стихи. Поэтому его никогда не трогали. И когда у него это осветление было, он сразу писал. У нас дома всегда играла музыка, всегда. Не было такой тишины, наверное, всегда музыка играла, потому что он то пишет, то поет, то музыку сочиняет, вот как-то вот это вот, знаете, вот дом такой вот, все время движение называется. Түндеме келетін, одан таң атқанша өлең, жыр айтамыз. Одан біз бала шағаны салып алып Қарасуға барамыз. Олар бізге келіп қалады. Сондай бір керемет араласулар болды да. Когда импровизировал, я записывал на кассету, и потом он прослушивал и делал какие-то замечания себе самому, и писал музыку, слова, сочинял песни. Өлеңдердің бәрін жасап алдым осындағы бар. Анда қалғандары да бар, көбінің әнін білмеймін, әндерін. Ұмытта қалдым. Көбі осында не жазған, осы Құсманның бүкіл сондағы бар өлеңдері, ол жазған екен дәптерге бізге өлеңдерін. Сосын тұрып, баған айттым, мынау дәптерде жазылған, соны бір өлең дәптер, мынау дәптерді өзі берді маған. Осыған сен сол өлеңдерді бәрін жазып ал деді. Мен сонда 2 күн отырып, сол 2 күн болды ғой, өзі қонақта болғанбыз. Сонда жазып алдым. Енді бірдеңе сезгенде болды ма, сол кездескен бетте маған кейбір заттарын бергенде, сосын басқа заттарын жинастырып, осы бірнеше жылдары Ыбырай Алтынсарин мұражайына барып тапсырдым сол несін. Ыбырай Алтынсариндағы музейдеміз, кезінде осы Құсман ағамыздың заттарын, күнделіктері, өзін жазған фотосуреттері, еңбек кітапшасының несі, көшірмесін, өзі қолымен жазған әндерінің жинақтарын тапсырғанбыз музейге. Одан басқа жерде газетке шыққан материалдар біздің мекен. Және манағы айтылған мекен Аққумен деген осы әндері жинағы, әуесқой композитор Құсман Орыповтың әндері деген 94 жылы жинап, осы облыстық халық орталығында басып шығарғанбыз. Бұл жерде Құсман ағамыздың әндері нотамен ең бірінші жиналған жинағы осы. 77 жылдары жазған, өзі қолымен жазған әндері бар екен. Махаббат мұңы деген сияқты. Бұл әндердің барлығын көбін біздің ауылда, Ыбаған ауылында жастар орындап айтып жүреді. Тақырыптарын қарап алсақ, алғашқы махаббат мұңы, осындай тақырыптағы әндері. Мынау бір әннің сөзін қарап алсақ, қиқар қыздың мінезі дейді. Сол енді бір енді ауылдың бір қызы ма, ағамызға қарамай қойған ғой. Соған шығарған ән шығар, сенде де бар қарындас, менде де бар дейді жан.
сенің жаман мінезің көңілің тар дейді, сол мінезің туралы сыр шертейін, 1 минутқа болса да құлағың сал деген. Осындай мінекей. Бұл енді тарихта қалып отыр. Музей қызметкеріне көп рахмет. Жылда осындай тамыз айында Құсман Оралдың туған күніне байланысты көрмені шығарып, халыққа көрсетеді. Енді қарасулықтар да, обағанықтар да, жерлестер де, әріптестер де осыны көріп, тамашалап, Құсман Оралды бір еске алады деген ойдамыз. Гусман работал в Дом культуры «Красу». Я помню, там был какой-то вечер, посвященный творческий вечер. Вот у меня даже плакат сохранился. И вот на том плакате запечатлена песня Акуменым, которую он посвятил Жаксылык. И эта песня потом стала у нас с Мусаханом как визитная карточка. Мы какое мероприятие или где мы всегда пели эту песню. Всегда. Бұл әнге көптеген жазбалар шығарылды. Әртүрлі әншілер өздерінің есіне, жағдайына қарап, аранжировка істеп, осылай халыққа басқа қырынан көрсетті ол әнді. Вот это песня, которую мы все знаем, мы все любим. И то, что она звучит сейчас не только вот в нашем узком кругу коллективе, ее знают все, вся наша область. Жәнте біз Қарасуда екеуміз көрші тұрдық. Екі үй жолдың екі жағында қарама-қарсы әйнектеріміз қарап тұратын сияқты. Әгі бір өлең бар ғой, наши окна друг на друга смотрят вечером и днем деген сияқты. Солай, сосын мен бір күні бір демалыс күн, таңертең Қосманға барғамда, үйіне барсам, ол маған айтады, міне мен өлең жаздым. Қандай? Аққуым менің деген. Соны айтып берейін. Аққуым менің қоншы көліме, қанатыңнан самал ессін ұшқан кезіңде. Аққуым менің әніңмен әсем, күн нұрыңдай сәулеңді қи нәзік сезімге. Махаббат сезім әнің боп сенің, қалықтайыш аққуым менің. Махаббат сезім әнің боп сенің, қалықтайыш аққуым менің. Аққуым менің аппақсың қандай, жер бетіне жаңа жауған ұлпақ қарадай. Аққуым менің мөлдір көздерің, жүрегіме нұрын төкті атқан ақ таңдай. Махаббат сезім әнің боп сенің, қалықтайыш аққуым менің. Махаббат сезім әнің боп сенің, қалықтайыш аққуым менің. Ол өзінің жұбайына жақсылыққа арнаған махаббат сезімі ғой. Махаббат сезіммен осы өлеңін шығарған мен. Құсманның әндері әрі орындалып жатыр. Біздің обаған елінде, обаған жерінде қандай да бір жиын болмасын, Құсманның көзін көргендер, естігендер осы Құсманның әндерін кештерде, тойларда, отырыстарда орындап жүреді. Сол біраз өлеңдер сол қазақ әндеріне шықты. Сол қайтатын жылы бір 4 өлең емес, сол қазақ әндер деген ол кезде кітап болады Совет үкіметі кезінде, сонда өзінің өлеңдері шығып сол. Сол 2 өлеңі шықты, мынандай ауыл кеші көңілді деген әндер жинағында. Сондай қуанды, балаша қуанып, бәріміз де қуанып, құттықтадық.
как-то раз я приезжала в Карасу по работе, ну, шла где-то в сторону центра. И вот он издалека увидит, он всегда, мне кажется, он всегда такой был, издалека кричит: «Галия, привет!» Ну, тоже поздоровалась с ним, дальше пошла. Такой вот веселый, жизнерадостный. От него отходила какая-то энергия такая, и настроение сразу менялось к лучшему, да. Спешил все сделать быстро. Мы даже уходили домой, а он оставался доделывать. Спешил жить, наверное, так. Бывает же, что вот человек вот напишет, и все, и потом сидит. А у этого, вот, если он не пишет, значит, он должен что-то делать. Надо мастерить ему, что-то делать. Он спокойно никогда не сидел на одном месте. Он, может быть, чувствовал, что жизнь быстро-быстро идет, да, поэтому старался успеть все сделать. Быстро все двигался. Он кипел жизнью. Он не стоял на одном месте. Он, как говорят, некоторые мужья придут же, на диване лежат, смотрят телевизор. У него такого не было. Он всегда в движении, он всегда вот где-то что-то. Вот. Уже сейчас, уже, как говорится, возраст пенсионера у нас, да, и все переосмысливаешь. И действительно, да, кажется, как будто он спешил жить. Брат мой, Кусман, он очень мало прожил, 33 года, но за 33 года своей жизни он много чего оставил с маленьких лет. Деревня его помнит как доброго человека. Өмірге кетерінің соңғы кездерінде өкінішті бір қылықтар болды, я. Үйге келгенде кәдімгі ер адамның көзінен жас шықпайды ғой. Ол кісі кәдімгі көзінен жас шығып, бізбен қоштасқандай болды ма? Оны кейін енді сонда ойлағанда, неге олай болды деп ойлағанда, өмірден кеткеннен кейін барып бірақ түсіндік. Нам его не хватает. Я часто вспоминаю его. Младшие братишки, они меньше были. Им было 5, всего 7. А я вспоминаю его чаще. И думаю, все было бы иначе. То, что отца рано не стало, мы немножко недополучили чуть-чуть. Вот. Если бы отец был сейчас жив, наверное, я бы сыграл вам на домбре и на баяне. Так вот я вам скажу. И все наши бы сыновья, внуки, он бы им это все проявил. Вообще творческие люди, они, как говорится, горят, как звезды. Пролетевший миг. Так прошло время быстро. Да, светлая память о нем. Аллаға да жақсы керек дейді ғой. Енді сондай ешқай жерінен ешқандай бір кінәрат таба алмайсың. Аузын ашса, жүрегі көрінетін жігіт еді. Смотрите, вот уже ему сейчас было бы 70 лет, да? Я так думаю, он был бы живой, а сколько песен, сколько стихов он бы сочинил. Какая жизнь была бы у нас. Я даже вот сейчас, я даже представить не могу. Мало прожил, но очень яркий свет за собой оставил. Он прям, как говорят же, как Прометей, он сгорел. Очень жаль. Но живут его песни. Вот эти его навыки, вот это, что он такой был мастер на все руки, передалось его детям. Даже вот Ерболу, Тимуру, они все вот такие как бы мастера. За что они возьмутся, все могут делать. А Махаббат, она творческая личность, как отец. Она вот музыкальная, она вот такая организатор. Всевышнему, наверное, тоже благодарна за то, что он мне передал много из того, что умел мой отец. Я тоже сочиняю песни. В свое время в юности сочиняла песни. Сейчас я работаю в школе, и любую агитбригаду, любой сценарий в стихотворной форме я все сочиняю сама. Это все авторские у меня работы. Я тоже печатаюсь в журналах, чтобы как бы это моя работа, чтобы знали, да. И спасибо его дочери Махаббат, которая продолжает традиции отцовские. Она связана с музыкой. Она, еще будучи школьницей, играла у нас на домбре, пела. В общем, это было самые расцветные годы нашего творческого такого вот согласия. Жизнь идет, приходят новые, молодые. Да, они не знали его лично, но
поют же его песни. Балаларына, жеңгемізге денсаулық тілейміз, сабырлық тілейміз. Осылай ағамыз көрмеген қызықтарды енді жеңгеміз, бала-шағалар көрсін. Тек осындай өнердің тойында, өнердің осындай бір шыңында кездесетін болайық. Құсман ағам қашанда біздің жадымызда, жүрегімізде сақталады әндерімен, өзінің еңбегімен, өнерімен деген сияқты. Енді өмірден ерте кетіп қалды. Әйтпесе біраз биіктіктерге жететін азамат еді. Бірақ енді сол есімізде қалды, өнері, Османның айтқан өлеңдері әлі құлағымызда сақтаулы сол. Ұмытпасын әкесін қандай адам болғанын біліп жүрсін, балалары бақытты болсын. Конечно, я желаю им только добра, чтобы они несли вот эту память о нем всю свою жизнь, передавали из поколения в поколение, чтобы его внуки знали о нем, чтили память о нем. Человек как живет столько, сколько они его помнят. Пусть его помнят много-много лет. Жизнь, которую не прожил мой брат, пусть проживет счастливо, жақсылық. Дети, чтобы они были счастливыми, здоровыми. Айлар, жылдар өтсе де, ойдан естен кетпейді. Иман болсын, алдына жарылғап артаман болсын.